Молданың айтқанын істе, істегенін істеме деген сөзді қалай түсінуге болады? Ол әр адамдар өзінен ниетіне қарай түсінетін сөз екен. Бірақ мына білімге айтылған сөз бұл негізінде, бірақ оны адамдар басқаша түсініп атқан адамдар да бар. Бұл не дегені? Басқан кезде молда деп айтқаны сол патуа шығаратын үлкен ғалым адам. Ол кісі сол түскі уақытта пайғамбарымыздың хайлулла деген ұйқысы бар. Түскі уақытта кісі мызғып алады. Соның есесінде түнде құптаннан кейін отырып кітап қарайды. Мәселе қарайды. Түнімен не бір мәселеге қатысты Құраннан, хадистен түнімен ізденісте болады. Енді бүткіл халық сол молданың айтқандай қып түнімен мәселе қарайтын болса, келесі күні мемлекет бұл бәрі ұйықтайды дейді. Ешкім жұмысқа келе алмайды. Түнімен бәрі ізденген ғой. Сол үшін айтқан, сендер молданың айтқанын істей беріңдер, істегенін істемей қойыңдар деген. Яғни түнімен кітап қараған секілді сендер де жатып ұйықтаңдар, ертең жұмыс қой бәріңе деген сөз еді дейді. Демек соған лайықты адамдар ғана сондай патуа шығарады. Ол патуа деген жай нәрсе емес, олардың шығарған үкімдеріне ертең Құдайдың алдында жауап береді сол адамдар. Ол жай нәрсе емес, жауапкершілікті мойнына алу деген нәрсе ол жай нәрсе емес.